Шақырамыз. Келе ғой. Қалың қалай? Жақсы өзіңіз. Жақсы ма бәрі? Ал, жайғасайық, отырайық. Ай, Русланның сезіп тұрмын әңгімесі көп сияқты. Қазір тоқтамай, тоқтамай, тұра тұр шақкерім, Камила, сөзді бөлмеш деп әңгіме айтады, иә? Иә, бізде әңгімеміз көп, әңгімем көп, өйткені Динара ханыммен кездестім. Динара ханыммен кездестің ғой. Иә, әлі ханым деп атпаймын, сіз деп сөйлесем. Дұрыс, дұрыс, дұрыс. Иә, жақсы кездесу болды. Онда Динара ханымды шақырайық та ортаға. Келіңіз! Сәлеметсіз бе, Динара? Сәлеметсіз бе? Қош келдіңіз. Қош көрдік. Кездесу болды дейді, айтатын әңгімеміз көп дейді. Өзіңіз бастайсыз ба? Иә, кездесу болды. Жақсы, ерекше кездесу болды. Әңгімеміз. Несімен ерекше болды? Қызықты әңгімелеріміз болды, қызығушылықтарымыз, саяхат жайында, отбасы жайында, жан жақты әңгімелер қызғалды. Қандай ортақ қызығушылықтарыңыз бар екен? Орта қызығушылықтарым сол спорт жайында, жаңа жүгіреді екен, маған мен де жүгіретін. Немене кино жанрларында ұқсастықтар бар, сосын саяхатта алған әсерлерімізді бөлісіп жақсы әңгімелестік. Саяхат жайлы өткенде біраз шетелде болдым деген едіңіз, иә? Еуропа мен Азияны шарладым деп, қандай қалаларында болдыңыз? Амстердамда болдым, Гагада болдым, Девентер, Зутфен қалаларында және Дубайда болдым. Руслан екеуіңіз жалпы бір қалаларда болыпсыздар ма? Жоқ әлде сіздікі өзгеше ме екен? Мен Европа қалаларында болмаған, өкінішке орай. Мен алдында айтқам, сол жаққа барғым келіп жүр деп. Ал Динара ханым сол жақтарда болады екен. Сонымен айтып, өзінің жаңа пікірімен бөлісті, алған әсерімен. Динара, сізге негізі жалпы Динара ханым деп атайтыны ұнайды ма? Жоқ әлде бір жақын тартып Динара деп атағаны жөн болар ма? Динара деп атайым ғой, негізі жай. Бірақ бар ғой, Динара, сізге қарасам мен түсінем Русланды. Динара ханым дегім келеді, өйткені қазір мысалы Динара ортаға шықты ғой. Әуелі амандасуының өзі кәдімгі екі мемлекеттің басшыларының ресми кездесуі сияқты деген сияқты. Қазір мысалы кездесу жайлы баяндап отыр, кәдімгі депутаттардың алдында министр бір есеп беріп отырғандай кәдімгі бір ерекше бар ғой, сондай бір неңіз бар, сондай бір ресми бір Динара деп айтты. Болмысыңыз. Динара да негізі қазір өз жұмысында да есеп беріп жатыр екен, жылдың соңы. Андай жұмысында да есеп жазып отыр екен, сол себепті ол жағын жақсы айтатын сияқты. Есептері беріп қалдым дейсіз. Жалпы сіздердің енді жеке қалып оңашада сөйлесулеріңіз де осындай ресми форматта өтті ме, жоқ әлде кішкене қарапайым атмосферада өтті. Жаңа да Динара айтып өтті ғой, қандай әңгіме жайында әңгімелескенімізді, әңгімелер болған, өзінің қызығушылықтарын білдім, отбасы жайлы. Ол керемет қой, бірақ мысалы кездесуге әдетте біздің қатысушылар ана үміткерлерден қорқама әйтер тайпа болып жүреді бәрі. Жоқ, мен бірге жүреді кездесулерді. Сенікі бөлек өтті. Мен өз келген үміткерлермен барлығымен де жеке кездескем, өзім мен ешкімді алмаймын. Ешкімді алмаймын? Иә, үміткерім. Ой, жарайсың. Видео түсіре алдыңыздар ма? Иә, видео түсірдік, өзіміз жасадық. Көреміз бе, Шақ мырза? Руслан Пикчерс представляет. Көрейік, көрейік. Бас киімдері бірдей екен деп айтып жатыр мына жақта қатысушылар. Я біздің сондай қызық болып, екеумізді енді бас киімімізді киіп далаға шығып жатса бірдей шапкамен жүреміз. Иә, Динара алдыңғы бағдарламада айтты ғой, жалпы мен Русланмен ұқсастық байқадым өз бойымнан, ұқсастықтарымыз көп сияқты деп, сонда сол себептен келдім деп. Тағы да қандай ұқсастықтарыңыз бар екен?
Енді ұқсастықтарымыз өзімізде енді жастымыз ғой былай қарағанда. Енді жаңа кино жайлы айтқан кезде де көбінесе енді кеңестік дәуірде айта берсем де болатын шығар, совет үкіметі. Сол кездегі түсірілген киноларды ұнатады екен да. Бірақ оны ғана емес, жаңа шетелдің киноларын да қарайды. Бірақ сол жайында сізге кеңестік киноны менсінбей айттың ғой, күшті кино ол негізі. Мен шынымды айтсам, барлығын қарай бермеймін ол киноларды. Қай қай мысалы кеңес үкіметінде түсірілген қай кино туындыңыз? Мимино туралы айтты. Девчата. Мимино. Иә, девчата деген кино жайлы сосын қандай болды? Москва слезам не верит. Девчата. Сондай киноларды. Жалпы бұл енді әлемдік кинематографтың классикасына енген туындылар ғой. Мимино деген кәдімгідей мысалы. Мимино деген көрген ғой киноларды. Білмеймін енді жыл сайын бір 10 шақты рет көретін шығармын мен оны. Бірақ енді жоқ, мен де өзімнің қайталап көретін киноларым бар. Сол кезде мен атым Қожа деген, мен соларды айттым да. Бұл кісі жаңағы ресей совет кеңестік дәуірде киноларды көп, ну, көреді екен да. Дұрыс, дұрыс. Сондай енді ортақ қызығушылықтарымыз бар екен. Содан кейін жаңа оқып жатқан кітаптары жайлы және фотосын түсіріп жіберді. Қандай, мен бірақ атын ұмытып қалдым, есімде жоқ. Бірақ психологиялық жайлы бір кітап оқып жатыр екен да. Сила подсознания деген. Және де енді отбасымды жайлы да сұрадым. Ата анасы осы қаладан алыс емес екен. Өзі қалада тұрады ғой, бірақ демалыс сайын үйіне барып тұрады екен. Қай жерде тұрады ата аналары? Қарғалы деген. Қарғалы алыс емес қой. Ал мен мысалы үйден июль айында кеттім ғой, сон 6 ай бойы үйге барған жоқпын. Ал бұл кісіде енді жиі қатынап тұрады, сол жағы жақсы екен да, үйі жақын болып тұрған. Шіркін дейсің ғой, ата анасы қасында. Сағынып жүрсің бе анаңды? Иә, сағынамын. Қанша болды, жарты жыл болды ма көріспегелі? Иә, соңғы июль айында келдім. Тек қана жалпы телефон байланысы арқылы. Видео байланыспен сөйлесеміз. Барып келе жоспарда бар ма? Иә, бар. Жіберіп жатсаңыз бар керек. Қазір тікелей эфирде сұрану процесі басталатын сияқты ғой. Жарайды енді қатысушылар, сонымен есеп берілді, ұнады ма? Бір депутатымыз ғана алмай қалған сияқты. Ал, Кенже. Қош келдіңіз, Динара. Сіз келген кезде мен мына жерде жүргізуші болған болатынмын. Сол кезде маған қатты ұнап қалдыңыз. Сіз келгеніңіз, жаңа сөйлеген сөзіңіз барлығы. Менің Русланға мынадай сұрағым бар. Енді сен 36-ға келдің ғой. Қанша дегенмен үйленуге қаншалықты дайынсың үйленуге? Және үй күй алдың ба деген сияқты. Өзің әлде құр жұмыс жасап, соны әлі жинап жүрсің ба деген сияқты. Қанша дегенмен отау жасынан асып кеткен ер азаматсың. Мен біреу қатты айтты деген болар. Бірақ отбасын асырау үшін де қаражат керек, үйің болу керек 36 жасқа дейін деп ойлаймын ер азаматта. Енді ары қарай мысалы мен деп жалғастырсам. Жоқ, олай жалғастырмаймын. Соған сұрағыма жауап бере қойсаң. Алып жатқан үйің құтты болсын енді. Енді айтып отыр ғой 36 жасқа дейін үйім бар ма деп. Иә, үйім бар. Көкшетау қаласында жерім де бар, дачам да бар, барлығы да бар. Бірақ мен Алматы қаласына келгенде бұл жақта қоныстанамын деп ондай бір мақсатым болмаған. Ең алдымен келген кезде. Бірақ бұл осы Алматы қаласы мынау болашақта 6 жылдан бері жүрмін ғой. Енді білмеймін, осы жерге ана соңынан справкамен келу міндетті емес шығар, қандай мүлкім бар, қандай дүнием бар деген сияқты. Жоқ, енді сен ол сұрақты қалай түсінгеніңді білмеймін, бір шағып сөйлеген сияқты қылып қабылдап отырсың ғой. Негізі соны неге айтпасқа деймін, өйткені сені саған келген әйел азаматы да біліп келеді, ол саған плюс болмаса минус болмайды. Мен енді дүнием мүлкімді бұл жерде жарсылмайтын шығармын, айтсам үміткеріме айтамын, нем бар, нем жоқ екенін. Айттың ба? Жоқ, бірақ ол жағын әлі жеткен жоқпын. Сен айтқан жоқсың, сондықтан айтқызып отырмын. Онда тұрған жаман ештеме жоқ. Әрбір қойылған сұрақтың бір жақ жағы. Алдында да Алтаймен бір сөз таластырғанда мен айтқан, мен де үй салғам, мен де ағаш еккем деп. Иә, сол сияқты Көкшетау қаласында мен өзімнің салған үйім бар, өзіме ұнайтын, өзімнің. Енді бір ұл туса болды, енді план орындалды. Енді бір ұл туса, иә. Динара. Жоқ, енді Руслан Қыраныш, сіздің ақша табатыныңызда әңгіме жоқ, жақсы ақша табасыз, иә, бірақ сіз мындай өмір сүріп үйреніп қалған сияқтысыз. Өзіңіз табасыз, оны жұмсайсыз, саяхаттайсыз, қыдырасыз деген сияқты. Жақсы жерлерге барып тамақтанасыз. Отбасы жалпы болашақта мысалға қалай отбасы болып, сол балалар шағаны асырап, отбасын толық құруға қаншалықты дайынсыз? Негізі мен жаңа тауып жатқан қаражатым мен саяхаттауыма, жақсы киініп, жақсы жерін тамақ жеуіме жететін болса, отбасымды асырауға ол міндетті түрде жетеді. Жоқ, неге қазір енді дайындалып отырсыз, қазір осы жерге үйленуге келдіңіз? Неге шаңырақ алмасқа, 30-да орта бұзар деп бекер айтпаған ғой. Шаңырақ кем дегенде көлігі болу керек. Көлік болу деген міндетті мен түсінбеймін. Жоқ, мен былай айтайыншы, мен өз басым көлікке қызықпайтын адаммын, сондай адамдар бар шығар енді. Мен 25 жасымда ғана праваны оқып алдым, оның өзінде де анам маған
саған көлік керек, екі жерде қатынауға бір керек болды да, ал мен өз басым бай, көлікке қатты қызықпаймын. Сол себепті... Ал сіз қызығасыз ба? Ол жайлы мен сұраған. Қатты қызықпаймын менде. Сіз де қызықпайсыз? Былай көлік нем бар. Иә, жүргізуші құжаты бар екен, ол жайлы мен сұрақ қойғанмын. Не деген ұқсастық дегенде? Бір-біріне ұқсайды. Екеуінің де жаңағы жүргізуші куәлігі бар, екеуі де көлік жүргізуді ұнатпайды. Бірақ енді қатысушылар нақты сұрай алмай жатқан бір сұрақ бар сияқты. Үйленуге ақшаң жете ме, Руслан, деп сол қай қатысушының батылдығы жетеді екен осы сұрақты қоюға, және Русланның Динарамен таныстығы жалғаса ма, жарнамадан кейін бір болайық. Махаббатымды беру дайымын. Сен күткен сезімді де беруге дайын. Мен үшін дақанды барап. Ал сен соңына дейін баруға дайынсың ба, Гүлмира? Гүлеке, шынмен де сізде бір қызығушылық жоқ сияқты. Селқостық ба, сенімсіздік пе, уайымшылық ба, күткенің не, сәлден кейін бір болайық. Ассалам алейкум, дәке, қалыңызлай, амансыз ба? Дейсалыңызлай. Ассалам алейкум. Күшті бар, рахмет. Керемет. Көңіл күй жақсы болып тұр. Бүгін бір әдемі болып отырсың. Рахмет. Құлпырып отырмын ба? Ұйқы қанып, ертеңгісін тұрудың қажеті жоқ. Асықпай. Сенбі күні. Сенбі күні осы уақытта эфирдің болған қандай керемет рахат. Ұйқы қанып, көңіл күй жақсы болып тұр. Сендер кішкене билесін деп әншілерге батыр неқты. Негізі өте андай приятный тосын сый жасайсыздар осы сіздер ше, сөйтіп әншілерді шақырып. Сенің көңілгейің. Иә, әр рахмет, әлеке. Бар сол үшін ғой. Андай TikTok-та бір жерде естіп қаласың да сондай әндерді, кейін енді заразный әндер болады ғой, жақсы мағынада айтып жатырмын да. Айтып жүресің өзің өзің, осыны кім айтады екен деп ойланып жүресің, сонымен өзі осындай жерде мүмкіндік сол көріп, сол кісілермен танысып. Абдулла деген бауырымыз жатады әнде. Иә, өте керемет. Тағы да келеді, Құдай қаласа. Иә, тілейміз, аман есен болыңыз. Әннің әндеріңізбен қуантып жүре беріңіз бізді. Ал жалпы ортаға Руслан мен Динара шықты. Негізі Руслан мен жақын араласам ғой мен. Өткенде бір айтып қалып еді, негізі Динара анандай ақылды қыз екен деп ше. Жоқ, мен де байқадым, алдыңғы эфирде өте маған үміткер келді, әдемі, сүйкімді деп. Иә, өзіне жағып отырған сияқты, енді білмеймін, таныстық арғарай қалай болады екен Русланның. Негізі Руслан өте интеллигентный, сондай ақылды жігіт қой. Меніңше, қазір мына жерде қатысушылардың айтып отқан нәрселер мүлдем орынсыз деп ойлаймын. Біреудің қалтасын санап, не керегі бар ондай нәрсенің? Вот кімнің Русланның қалтасын санауға? Ну это смешно. Білім бойынша осындай саған да тиген сияқты. Есіңде ме, Талғат? Иә. Саған келіп бір кім біреу айтты, Құндыз ба, кім айтты, біреу айтты? Жоқ, кім? Кім? Менің сол баяғы маған сезім бір Малика. Малика дейсіз саған, иә? Иә, енді мен сенің жұмысың жоқ, ақшаң осындай, ақша туралы тема айтты. Иә. Енді білмегеннен кейін сөйтіп айтқаны ғой, жұмысы жоқ деп. Ол ақша мәселесін ең біріншіден айта кететін болсам, менің жұмысым бар, ақшам да бар. Просто мен қатысушылармен көп жерге бармағаннан кейін ойлайды, мен ақшасы жоқ болғаннан кейін бармайды деп. Негізі бар, бірақ та мен оны үнемдейм, жинайым. Өзімнің мақсатым бар, сол мақсатыма, сол жинаған ақшам мен жетем, бар болған. Сол мен бұл жерде келіп, мен ақшам бар, жоқ деген ондай. Иә, мен де көрем, сен постоянно үміткермен кездесесің, ақшам жоқ деген әңгіме ешқашан болмаған. Просто бір нең қашан бірге қыдырмайсың. Иә, ешкімнен ақша сұраған емеспін, қарызға и ондай болмайды да. Өйткені тұрақты жұмысым бар, ақшам бар, Құдайға шүкір. Талғат, молодец. Талғаттың фобиясы не дейді? Рахмет. Неден қорқасың жалпы? Мен негізі биіктіктен қорқамын. Биіктіктен? Жыландардан қорқамын. Жалпы құндыздан қорқасың? Құндыздан ба? Құндыз енді усыз жылан ғой, мен үшін уы жоқ оны. Уы әсер етпейді. Қалсын. Көбінесе биіктіктен қорқамын мен. Қатты қорқамын биіктіктен, страшно. Талғат қай жылғы дейді? Мен 1990. Осы 42-де туған күнім. 90-шы жылғысың. Иә. 31-ге толасың. 40-42-де туған күнім өтіп кетті. 31-десің. 31-деймін. Толық. Енді тезірек енді Алла бұйырса. Үйге келін алып келу керек. Иә, рахмет. Көп адамдар тілекші болып отыр. Негізі нағыз мұқтаж жандар осындай бір
жасқа келіп қалған адамдар деп ойлаймын. 25-тен жоғары, 26-тан жоғары сол. Я, Алла қаласа, енді 2022 жылы үйлену керек саған, точно. Құдайым бұйырса. Иә, үйлен, Алла қаласа. Иә, сіздердің көмектеріңізбен осы жерде бір керемет бір той жасап. Иә, дүркіретіп той істеп. Не де бар, ойда бар. Соған Алла нәсіп етсін. Өзің той ұйымдастыру орталығың бар, олар достарың көмектеседі, барлығы көмектеседі. Сондай кездеш, әлеке, бір нәрсе. Жоқ, көмектесің ғой барлығы. Жоқ, жоқ, жоқ. Сондай кезде көбінесе өздері осындай тойдың ішінде жүрген, той ұйымдастырып жүрген адамдар өзінің тойларын ұйымдастыра алмай қалады. Да? Бюджет қарбалас, қаншама тамада, қаншама ведущий. Мысалы, 10-15 шақты бір жүргізуші бар да таныс. Бәрі келіп алады, ол той бюджет болады. Ондай тойлар бір ғана тамада басқару керек деген сияқты, бір ғана адам оған жауап беру керек деген сияқты. Осындай ұйымдастырушылардың тойлары қалай мұхан болып кетеді ба? Ондайды қаламаймын. Спокойно өзімен өзі өтетін той. Қалай өткізу керек екенін білемін. Көргілеріңіз келсе, бізбен бірге болыңыздар. Интика телеарнасында. Бұйыртса, жақсы үміткер келіп отыр. 2022 жылы үйленбей, 2090 жылы бірақ үйленеді Талғат дейді. 2090-да 100-ге келемін ғой, құрсын ойба, 100 жас жасау. Е, дұрыс. Негізі. Аумин десейді? Енді жоқ, шал кезінде ондай. Жоқ. Жоқ, енді 100 жасасай. А, оған ба? Аумин дейсел? Ой, 100-ге келіп алжығанша, қойшы. Керек емес. Алдының өзінің жіберген жасын жасаймыз. Талғат, қандай қызды жіберіп алдың дейді саған? Айгүл Аркуева. Көп адам сөйтіп жазады. Бірінші үміткерімді жіберген кезде де сөйтіп жазған. Енді қымбатты көрермендер, ол деген құрғыр жүрек, оған әмір жүрмейді. Сен оны мысалы кеп қаншама сезім ашқың келсе де ашылмаса мен не істеймін? Не істеймін? Ол қызды алдап, өзімді алдап, сіздерді алдап, сізге ол керек па? Отырған мақсатың не дейді саған ақерке? Ақерке? Үйлену. Үміткер күтіп отырмын, иә. Енді бір болайық жобасы болғаннан кейін енді үйлену бағдарламасы, енді үйленетін бағдарлама ғой. Yeah. Мақсаты не? Үйлену. Өзім жауап берейін. Алла бұйырса. Жақсы бір қыз. Әлібек албансың ғой, аружанды албан ғой, қарындасың деп қорғап мен әрдайым оны қолдап жүремін сыртта. Енді эфирге араласпай қояйын, мен кіріп алып қасшамен сөйлесіп е, Талғат неге айтасың деп. Керемет. Ажырасқан қызды қабылдай ма дейді саған, Боташка? Вообще мен өткенде қабылдаймын деген болатын, бірақ та соңғы үміткерім менің ойымды өзгертті. Соңғы үміткерім ажырасқан ондай емес, тұрмыс құрмаған бұрын соңды. Просто көріп тұрсыз ба, әке жүргенде адамдар келеді да, егер сен сезімің ашылмай қайтарсаң, халық рұқсат. Сен не, саған не керек өз, сен қандай қыз жақпайды екенсің депші. Оның үстіне ажырасқан қыз келіп, оған сезім ашылмай оны қайтарсам, елдер дұрыс түсінбей қалады. Енді елдер дұрыс түсінбейді ғой шынымен де. Ажаспан қыз келді, қайтардың. Ажасқан қыз келді, қайтардың. Көрермендер ойлайды, Талғатқа не керек жалпы? Иә, yeah, иә. Yeah. Не керек? Иә. Yeah. Мен ол, конечно, сыйластығым өте. Істеп отыр жоғары. Сыйластығым өте жоғарғы деңгейде ондай адамдарға. Мен бөлмеймін ажырасқан, ажыраспаған деп. Бірақ, сондай бір шешімге келіп отырмын, бәлке. Ажырасқан. Осыдан кейін ажырасқан қыз қабылдамайсың. Қабылдамаймын. Жалпы келсеші. Мен бағымды сынап көрейін, Талғатпен танысқым келеді. Ондай болған ғой тәжірибеде. Жоқ, келсе тағы да. Иә, жоқ, ондай болған ғой басқа қатысушыларға, қабылдамаймын деген адамдарда келген талаптарына қарсы келіп отса, сыйластық танытамын ғой әрине. Адам ғой ол, батылдық танытып келіп отыр. Сөйлесіп көрем. Бірақ ары қарай бірдеңе болады деген бір сезімді айта алмаймын. Бірақ та сезім деген ол, иә, бір сәтте болады. Алла бұйырса, болашақта көреміз. Жақсы. Алла бұйырса, рахмет әлеке. Сау бол. Селқостық па? Сенімсіздік пе? Уайымшылық па? Күткенің не? Сәлден кейін бір болайық.
арасында Руслан мен үміткері Динара жақсы кездесу болды деп әңгімелеп беріп жатыр. Мына жақтан кенже айтады: Руслан, үйіңіз жоқ, қандай мүлкіңіз бар деп сұрақ астына салып жатыр. Тағы да айтарым бар дейді кенже. Иә, біздің қатысушы Динараның сөздеріне қосыламын, өте орынды айтты. Ауылымызда барлығымызда үй бар ғой, Құдайға шүкір. Просто енді Алматыға, енді қаламызда, менде Түркістанда ауыл емес, жалпы айтып жатқаным ғой, жалпылама. Де ол жерде бәрімізде бар. Енді Алматыда тұр, түбінде Алматыда тұратын болғаннан кейін Алматыда үй болу керек деген сияқты. Өйткені ертең балаларыңыз болса, мысалы 6 айлық, 4 айлық балаларыңыз болса, оның өзімен көшіп қонып жүру қандай қиын деген сияқты ғой. Жоқ, мен былай айтайыншы, негізінде я мен үшін уайымдап отқан қатысушылар бар ғой. Мүлкім бар ма, дүнием бар ма деп. Сіздер номерларыңыз бар, қиналып атсам хабарласам сіздерге. Мен Русланға айтамын, да. Жоқ, енді бұл сын ғой. Былай келгенде енді әр адам өзінің семья құруға дайын адам, өзінің болашағын қалай болады, не істейді, қалай асырайды, оның барын ойластырады ғой. Сол себепті де мен бұл жерде отырым, тек қана бір үйленіп, содан кейін қиналып жүрмін. Мен де жүргім келмейді. Сол себепті менде де өзімнің ойларым бар, жоспарларым бар, барлығы бар. Иә, сол жоспарларыңды шет жағасын білсек деп отырмын да, мысалы кейбір адамдардың мынандай түсінігі бар, иә. Дүние мүлкі қаражаты жетсе де, олар мысалы жеке меншікке бір жылжымайтын мүлік алмайды ешқашан. Өйткені олардың ол таңдауы. Неге? Өйткені мысалы ойлайды: мен бүгін Алматыдамын, ертең мысалы Астанадан, Нұрсұлтаннан бір жақсы жұмыс шығып жатса, бірден сол жаққа көшіп кетемін. Егер мысалы, білмеймін, шетелге барып бір екі жыл тұрғым келіп кетсе, онда барам да сол жақта барып жалдайым. Яғни бір жерге қатып байланып қалғым келмейді деген бір түсінік бар. Сенде бар ма ол? Негізінде иә, менде де ондай бар. Өйткені менің енді қара шаңырақ дейміз, ол мен өз үйім Көкшетау қаласында болғандықтан, мен басқа қалаларда бір қатты бір байланып қалып жатқан жоқ. Өйткені мен Алматыда тұруым мүмкін, одан Астанаға көшуім мүмкін. Сол себепті керек болса жаңағы Шымкентке де кетіп қаласың. Мен Шымкентке білмеймін, осы қалаға. Неге қазір? Ой, сендер бар ғой, Шымкентке білмеймін дейсіңдер. Түркістан, Шымкент қазір кәдімгі. Жоқ, ол жақты мен 1 миллионнан халық саны асатын үлкен күшті қалалар. Ол жақтарда болып көрмеймін, сол себепті. Сен барып көр. Жаңа айтып жатыр ғой Шах мырза, если что номерларын білемін, хабарласам деп. Егер үйленіп солай жағдайыңыз қиын болып жатса, менің номерімді білесіз, звондасаңыз мен кіргіземін. Я мен айтып қойған звондаймын деп. Менің бір Динараға сұрағым бар. Қазір Ақжарқын, кешір. Қазір саған беремін сұрақты. Динара, жалпы сіз қалай қарайсыз? Мысалы Руслан сондай жігітте, ол қай жерге жанына ыңғайлы, сол жаққа көшіп қонып, сол жақта жұмыс істеп, мысалы ертең Динара кеттік Норвегияға екі жылға тұруымыз мүмкін, тұрып қайтайық деп айтуы мүмкін. Келгенде солай айтқан. Сіз жалпы сондайсыз ба? Жаңа кеттік дегенде тұра салып кетіп аласыз ба? Жеңіл қараймын оған. Қай жақта мысалы жұмыс, қызмет болса, бірге барып жүрген. Жаңағы шетелдерге барып, бір екі жыл сол жақта тұрып көріп, сонан кейін басқа шетелге, сонан қайтадан Қазақстанға. Болады, оған жақсы қарайсыз. Жақсы қараймын. Міне, ең басты сәйкестігі бар екен. Ақжарқын, иә. Кенже, не болды? Өзің ер азамат қой, енді түсіріп мына жерде звондап ақша сұрай үйленгенде деген ұят емес па мынандай әңгіме? Үміткердің көзінше осы жерге дайын болып келгеннен кейін мен ойлаймын, Руста бір жинаған қаржысы бар деп, мүмкін ол айтпай отырған шығар, депозитіне миллион миллион ақша жатқан шығар. Ертең айтады ғой, ертең қалай айтушы еді, екі бас жақсы, төрт бас одан да жақсы дей ма? Жоқ, бас екеу болмай, иә иә, бас екеу болмай, мал төртеу болмайды дейді ғой. Яғни тұрым үйленгеннен кейін бірден ойлаймын, депозитіндегі ақшаны снимать етіп, екеуі жарымен бірге таңдайтын шығар үйді. Қайдан білесің, екеуінің талабына сай, вкусына, талғамына сай дегендей. Рус, сондықтан да сен еңсеңді түсірме. Сен білем, осы жерде бірден бір дайын мықты жігіттердің бірісің. Оның үстіне мұғалім жігіттер алдын ала несін уайымда алдын ала қадамдарын ойлап қояды деп ойлаймын. Программамен де ұялып қойған шығарсың, оны білмей айтпай отырған шығарсың, кім біледі. Ондай ұялған жоқпын, болса айтамын ғой. Жоқ, былай ғой, жаңа маған да айтып отыр ғой, ақша болмай қалса хабарлас деп отырған адамдардың кейбіреуі өздері маған хабарласады, негізінде ақшалар болмаған. Ойбай, ойбай, ойбай. Бірақ бұл жерде Талғатқа тиіп жатқан сияқты жаңағы. Иә, Шах мырза, дұрыс айтасыз. Маған да бұл нәрселер айтылған болатын өткенде, сенің жұмысың жоқ, ақшаң жоқ қой деген сияқты. Бір нәрсені айтылды, ондай нәрсе. Бір нәрсені білмей жатып, үйтіп айтпай ақ қойсаңдар деймін. Одан кейін бір просьба бар да барлықтарыңа: біреудің қалтасын неге санайсыңдар? Неге? Сен, ол сендерге мысалы оңай да, мысалы осы жерде отырасыңдар, үйің бар ма жоқ па? Сендер мысалы дос емессіңдер Русланға келіп үйтіп айтатындай. Вот кім кім мынау Руслан? Осы жерде жомарт деген бір атақты алған болатын. Ол не деген сөз? Ол щедрый, сондай енді
сондай, сондай мағынаны үйреді қол сөз мысалы. Русланға үйтіп айтудың мүлдем қажет жоқ. Одан кейін біреудің қалтасын санауды қойыңдар. Пожалуйста. Мен сендер ғой үйлер үйім бар ма? Атақ берілген, өйткені оның жомарт екенін білеміз. Жұмыс істейтінін білеміз. Оған екенін білеміз. Мен айтқан жоқпын, Кенжебек айтып отыр. Бізге барлығын любой жерде көмектесуге дайын тұратын, бір жерге базаға шөтін төлеп тұсауға дайын тұратын жігіт екен білеміз. Бірақ сені туралы білмейміз әлі де, Талғат. Сондықтан да... Менің саған сезімім жоқ, қоя сал осы жерден. Менің саған сезімім жоқ, құрсын. Осы Малика мен жақсы көреді, білемін мен. Сүбінде екеуің бірге боласыңдар бәрі. Былай ғой, негізі Руслан аға, сізді уайымдап отқан ешкім жоқ мына жерде. Сөзін шын айтайын, үміткердің просто көзін ашып жатыр да ол мәселе. Сөзін шыны керек енді Руслан аға кайфарық қой. Руслан аға кайфарық мысалы. Сізде мынандай сұрақты мензеп тұр, көбісі қорқақтап отыр ол сұрақты оға, бірақ мен сізге тікелей айтайын. Болашақта асырауға дайынсыз ба, қалтаңыз жете ма оған, болашақта үйленген кезде кредит алмайсыз ба деген мәселе. Мынандай сұрақты мен. Не сұрақ? Болашақта семьяңды асырай аласың ба деген не қылған сұрақ? Үйленген кезде кредит алмайсың ба деген сұрақ тұр ғой. Мен просто сізді білемін, апта сайын барасыз, кайфовать етесіз да, жиған тергеніңізді аласыз да, жейсіз да, ішесіз мысалы. Жинап жатқан дүниеңіз жоқ қой, сөзің шыны керек қой. Жоқ, сен осы Русланның қасында 24 жеті жүрсің ба? Малика, соңынан справка мен келемін ау деймін, келесі. Малика, пока. Кетші. Жоқ, бұл жерде Руслан қатты ашуланбай. Негізі мен Ильястың жаңағы айтқаным менің... Мен Ильястың бірақ... Өмірге жететін қаражатым бар. Ол қазір банкрот болып жатыр, тұра тұрыңдар. Бірақ жалпы Ильястың тарапынан менің анамның айтылған сөздері айтылады деп естімеппін, ойламаппын. Негізі мынандай ғой дүние. Ол меңзеп отырғаны сен ақша таба алмайсың деген дүние емес. Бірақ мысалы маған анам да айтады. Ойбай, сен әйтеуір жаңағы ел алдында жүріп тапқан ақшаңды бірден сол бір айдың ішінде жарап тастайсың. Біз деген жинаушы едік, әні 30%-ын жаңағы тиіспеуші едік, оны бір жаққа салушы едік. Жалпы бұл енді қаражат пен қолданудың бір білімі ғой. Жалпы сондайды ұстанасың ба? Жоқ, әлде қолыңа мысалы қазір 1 миллион түссе, бір айдан ішінде сол 1 миллион жарап тастайсың. Жоқ, ондай ұстанбаймын. Менде әр адам сияқты өзінің болашағымды ойлаймын, оған да ақша жинаймын. Сол себепті қатысушылардың айтып отқан пікірі маған орынсыз болып көрініп отыр. Өйткені мен әрқайсысына барып, мен жинап жатқан ақшам бар еді деп ешкімге айтпаймын ғой. Сол себепті олар білмейді. Сондықтан қызығып отыр ғой енді. Иә, арайлым, не дейсің? Негізі барлығымыз білеміз ғой, Русланның жұмыс істейтінін, жақсы ақша табатынын. Ол бізге дымда міндетті емес. Қалтамда ақшам бар, мынанша суммам бар, мен көп табамын деуге. Негізі ер адамды қарапайымдылық көркемдейді. Негізі өте қарапайым, мысалы Руслан мүмкін өзінің алға қойған жоспарлары бар шығар. Осындай уақытта үй алам дейтін шығар, мысалы машинасында ала жатар, бірақ оның өзінде қызығушылық жоқ. Ол міндетті емес, барлық елге жаңа ақшасын көрсету үшін машина алып, үй алып, әркім өз үшін. Енді елдің бәрі Ильяс емес қой дейсің ғой, бір сөзбен айтқанда. Иә, түсінікті. Жарайды, енді бұл мәселені талқыладық. Ең бастысы, Динара, естідіңіз. Мен қуанып отырғаным, жаңағы көп мәселелерде Руслан екеуінің ойлары бір жерден шығып жатыр. Шетелге барамыз десек, шетелге барамыз. Үй жағдай дегенді уайымдап тұрған жоқ сияқты. Сондықтан енді бірден шешімді сұрайық, екінші кездесу бола ма? Екінші болғанда енді ресми түрде студияда. Я Динара өте қызық адам, қызық жан, сол себепті мен әрі қарай танысқым келеді. Керемет, Динара. Ендеше, сіз қазір айта кетіңізші, осы кездесудің қайда өткенін қалайсыз? Енді бір ерекше қызықты болу үшін. Білмеймін, мүмкін ат үстінде серуендеу шығар. Не армандап жүрсіз? Қандай дүние серуен? Ондай қатты нем жоқ. Бастысы, әңгімеміз жақсы болса, сапасы, яғни. Мәселе осында жер дегеніміз. Ән айтасыз ба? Жоқ. Айтпайсыз, е? Руслан, сен айтасың ба? Жоқ, мен айттым. Онда караокеге барып келсеңіз. Жарайды енді, оны өздеріңіз шеше жатарсыздар. Көп рахмет сізге келгеніңізге, шығарып салайық.